Алакөл ауданында араға 30 жылдай уақыт салып ирригациялық жүйелерді қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіле бастады. Гидромелиоративтік құрылғыларды жөндеуге республикалық бюджеттен 5,5 миллионға жуық теңге бөлінді. Бұл қаржы аудандағы егістікті суаратын каналдың 2 шақырымын механикалық тазалауға жұмсалады. Бұл бастауын Тентек өзенінен алатын аудандағы үлкен канал, суармалы 24 мың гектар егістік алқабын нәрлендіреді. Соңғы рет 1985 жылы тазаланған, енді міне биыл 5,4 миллион теңге бөлініп, механикалық тазарту және жағалауын биіктету жұмыстарын бағалы Алакөл мекемесі жүргізуде. Оған 4 техника мен 40 адам жұмылдырылған. Очистили почти 800 метров. Бүгінгі күнге дейін 800 метр тазалап бітірдік. Жұмысымыз қиын әрине. Жан жағының бәріне ағаш өсіп кеткен. Қолмен де, техникамен де алып жатырмыз. Бірден тазалап жағасын биіктетіп, беріктендіріп шығамыз. Судың кедергісіз ағауына жағдай жасайтын боламыз. Жалпы аудандағы суару каналдарының ұзындығы 1230 шақырымды құрайды, ал суармалы жер көлемі 30 мың гектар шамасында. Мәселен, мына каналдағы механикалық тазарту жұмыстарынан кейін сумен нәрленетін жер көлемі тағы да артпақ. Мына каналда 1,5 гектар жер қосады биылға. Биыл 2015-ке. Тағы да 2020 жылға дейін біздің мына ауданда 6 гектар жер қосылады. Сол себепті 3,5 миллиард ақша республикадан бөлінуі тиіс. 6000 гектар суармалы жер қосылады. Облыс әкімінің тапсырмасы негізінде биылдан бастап Алакөл өңірінде суару жүйелерін қалыпқа келтіру жұмыстары қарқынды жүргізілмек. Бұл бағытқа қомақты қаржы қарастырылған. 100 миллион ақша қаражат бөлініп, 1147 ішкі километр ішкі су жүйелерін коммуналдық меншікке алып, соны қазір құжаттар заңдастыруға ақша бөлініп, осы жұмыс атқарылса, біз 1 қазанға осы ішкі су жүйелерін республикалық бюджетке беруге жұмыстар атқарып жатырмыз. Мердігер мекеменің мәліметінше, каналдағы тазалық жұмыстары 25 сәуірге дейін аяқталады. Мұнан соң егістік алқаптарына су жіберіле бастайды. Думан Алтынбекұлы, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан.